Санғырлы ұлттық қолөнердің жауһары ойы өрнек. Үңіле білгенге бұл өнердің тылсым сырлары жетерлік. Халық өмірдің бар бөлігіне айналған ойы өрнек ұлттың мәдени дамуының шежіресі. Халықтың өткен тарихы рухани, мәдени материалдық өмірінің айнасы. Жаныңа ләззат сыйлайтын эстетикалық мәні зор бұл өнерді кейіпкеріміз жақсы меңгерген. Кішкентайынан анасының қасында жүріп, балабақшадағы балаларға арналған әртүрлі ойыншықтар жасаған. Мектеп бітірісімен өзі қалаған дизайн мамандығы бойынша сақтаған Бәйішев атындағы Ақтөбе университет жанындағы колледжге оқуға түскен. Оқу орнында жүріп, бірнеше байқауда жеңімпаз атанған зерек Диана бар білгенін өзгелерге де үйретсем дейді. Болашақта арманым, бірнеше арманым бар, бірақ негізгі мақсатым бұл осы орталықты ашып, қазіргі ұрпаққа өнегелі адам болсам дейін. Яғни соларға үлгі тұтар адам ретінде болғым келеді. Өзіңіз білесіз, қазір ата-аналардың көбісі жұмыста жүреді. Балаларға көбісі уақыт бөле алмайды. Олардың тәрбиесіне дегендей, соның мақсатында аз да болса үлес қосу ретінде. Қызының қол өнерге деген әуестігін, ептілігін ерте байқаған анасы алдағы уақытта Диананың жайлы жұмысы үшін орталық ашып берсем деген тілегі бар. Диана енді кішкентайынан 5 жасынан бері конкурстарға қатысады. Өте мейірімді, жан жақты бала. Ол кездері енді Диана жүрген жоқ, бірақ қатысып жүрді. Бірінші номинациясы оның жаңағы «Я хочу ходить» орысша номинация ол кезде сондай болды ғой. Сондай бағдарламаға жаңа «Синяя птицаға» қатысып, бірінші орын жеңіп алып, жасап жатқан эскиздерінің бәрі осы қазақи ұлттық киімге бейімделген. Негізі ойлана келе бұл баланың жасап жатқан жобасы ұлттық тәрбие орталығы, ол жаңағы балаларға тәлім тәрбие беру мақсатында қазір Қазақстан бойынша ең өзекті мәселе бала тәрбиесі. Қазір ата-аналардың көбісінің қолы тиюмейді бәрі жұмыстардан кейін. Мен өзім де кезінде бәленші балабақшада тәрбиеші болып істедім, содан кейін білемін. Енді бұл бала үйде отырып ойланғаннан кейін жаңағы нәрселердің бәрін өзі жазып, бағдарламасын жазып, жобасын іске асырғаннан кейін мен енді соны әрі қарай алып кету бағытында баламен бірге қолдау көрсетіп жатырмын да. Жас болса да өжет қыздың әлі аларасуы көп. Ұлттық дүниетаным ерекшелігін танытатын осы өнер саласын заман талабына сай жетілдіріп, көркем, рухани, қазына ретінде санайтын саналы жас буын көп болсын.